Киберқылмыс кәнігі хакерлердің ісі. Компьютерлерге белгілі бір ақпаратты жоюға немесе оны ұрлауға жіберілетін вирустар кез келген адамды шығынға батырар сөзсіз. Компьютерлік вирустан арылу үшін әлі күнге шетелдік бағдарламаларды қолданып келеміз. Ал отандық антивирус әзірге жоқ. Компьютермен ғаламтордың дамыған ғасырында ақпараттық жүйелерге жан-жақтан қауіп төндірушілер көбейген. Бүгінгі таңда кибер қылмыспен күрес үлкен мәселеге айналып отыр. Мәселен, 2012 жылы хакерлер әлем бойынша 14 миллиард долларға дейін шығын келтірген көрінеді. Ал қазақстандықтардың әлеуметтік желілеріне күн сайын мыңдаған түсініксіз хаттар жіберіліп, желіні жоюға әрекет жасайды. Ботагөздің электронды поштасына да дәл осындай хаттардың бірі келген. Ашып көрмек болғаны сол ет, әп сәтте барлық ақпараттар көзден ғайып болған. Ко мне пришло видео. Маған келген хаттың хакерлер жіберген вирус екенін білмедім. Сурет әдем болған соң көргім келіп, ашқанымда электронды поштамда түсініксіз жағдайлар болды. Одан кейін мамандардың көмегіне жүгінуіме тура келді. Ақпараттық қылмыспен қалай күресуге болады? Әлемде компьютерлерге шабуылдайтын 200 миллион вирус бар екен. Бұл да кәдімгі қылмыстың бір түрі. Олай дейтініміз хакерлер түрлі құпия құжаттарды немесе жеке ақпаратты вирустық бағдарлама арқылы жойып жіберу мүмкін. Ал оған төтеп беретін қазақстандық антивирустық бағдарлама атымен жоқ. Әлі күнге Касперский мен IBM-нің тұтынушысы болып келеміз. Дегенмен отандық мамандар оны қазір қолға алып жобасын жасауда. Қазіргі жағдайда біздің айтым мамандарымыз бұлай жасауға толық менде дайын деп айта алмаймыз. Өйткені олар жасауы мүмкін белгілі бір бірінші дәрежедегі бір азғантай бағдарламалар жасау мүмкін, ал үлкен бағдарламаны жасау үшін оларға тағы білім жетіспейді. Сондықтан біз ойлап отырмыз, оларды белгілі білім алу үшін шетелге жіберіп, белгілі бір курстардан өтуін қамтамасыз етектеп отырмыз. Мамандардың айтуынша, дүние жүзіндегі әрбір үшінші поштан ашу хакерлерге еш қиындық тудырмайды. Сондықтан электронды поштаның мекен жайын күрделі етіп, және құпия сөзді 90 күнде бір рет өзгертіп отыру керек деп кеңес береді. Әзірге тек осылай ғана амалдауға тура келеді. Себебі елімізде кибер қылмысқа қарсы күрес туралы заң жоқ. Қолданушының сол недегі интернет желісіндегі парольдерін, ондағы барлық сақталған құжаттарына, барлығына қолжетімділік пайда болады. Яғни ол арқылы, егер сіздің мысалы есеп шоттарыңыздың нөмірлері сақталған болса, оларға да қауіп төнуі мүмкін. Спамдар сонымен қатар жарнамалық түрде болуы мүмкін. Хакерлер қыруар қаржыға кез келген ақпараттың көзін жоюға дайын көріне, тіпті көршілес Ресейдің хакерлері әлем бойынша ең бай деген ақпаратта бар. Компьютердің вирусын оңай жасап шығарады екен. Айнұр Қуатқызы, Ержан Қанапияұлы, Астана.